студиямызға құтты қонағымыз келіп қалыпты таныс болыңыздар бүгінгі біздің қонағымыз ғабит мүсірепов атындағы қазақ мемлекеттік академиялық балалар және жас өспірімдер театрының директоры Султан исраилов ағамыз Султан исраилов ғабит мүсірепов атындағы академиялық балалар және жас өспірімдер театрының жаңа директоры жаңа басшының айтар жаңалығы көп ассалаумағалейкум аға Қайрылды? қош келдіңіз қайырлы таң қайырлы таң аға ғабит мүсірепов атындағы театрға басшы қызметіне жақында келдіңіз okay. ә, дегенмен театрда біраз өзгерістер болып жатыр mm -hmm. ә, осы өзгерістердің бірі ә, көркемдік режиссер қызметін ерлан mm -hmm. біләл алды тағы театрда қандай өзгерістер және жаңалықтар болуы мүмкін енді бұл негізі көркемдік жетекші мен директордың екеуінің ортасын ашып әрқайсысының өзінің шаруасымен айналысқаны дұрыс деген ол бұрыннан бар қағида Үүү, Үү. а, бірақ сол көп уақыттарда бізде мынау әсіресе мынау тоқсаныншы жылдары тәуелсіздік алғаннан кейін көптеген театрларда басшылық бір қолға өтті мхм бас режиссер де көркемдік жетекші де директор да көп театрларда бір адамның билігінде болды оның енді берерді де былай жақсылығы да жамандығы да қатар жүреді ыыыәәркмөз қызметін атқару керек енді директор өзі болғаннан кейін қаражатпен өзі айналысса одан кейін барып ол өзі режиссер болса өзі қойса өзі бұйрық шығарса кімге рөлді қалай бергісі келсе солай берсе ол бір жақты басқару ө, бұның бір басқару енді бір ө, бір беретін жерлері де бар бірақ ол үшін енді жаңағы мынау семіздікті қой көтереді деп кәдімгідей асып таспайтын сабырмен жұмыс жасайтын адам болу керек те мысалға ресейде бар ондай үлкен бір театрлар табаков өзі басқарып отыр ефремов өзі басқарды волчик мысалға олардың бәрі енді кейіннен ғана міне қазір мынау жастар келген соң администраторлық директорлық жұмыстарды жастарға беріп жатыр а бұны енді мынау спорт және мәдениет және спорт министрі арстанбек мұхамед мұхамедиұлы бірден жұмысқа шыққан кезден бастап бірден театр туралы салаға барлық театрлар көркемдік жетекші және директор болып бөліну керектігін баса тапсырды сондықтан енді міне қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ерлан ыыы ә, әбділә біләл көркемдік жетекші болып келіп жатыр оның басқа ә, бір жақсылығы әркім өзінің шаруасымен мысалға маған жаңағы қаражат игеру спонсор ыыы ә, іздеу іздеу спектакльдердің жаңағы декорациясын дайындау бәрібір мен дей тұрғанменмен шығармашылық адаммын ғой ыыы театрға бөтен емеспін тоқсан екінші жылдан театрдамын ал барлық жұмысты кейде артқан кезде сонымен бірге шығармашылық деңгейін артистердің ә, ә, әртістердің алынатын репертуар режиссерлармен ақылдасу көрекнд да, сіздер мысалы ре ә, театрдың ә, ә, репертуарын таңдаған кезде ә, неменеге сүйенесіз біреудің пікіріне ма? жоқ әлде өздеріңіз отырып шешім қабылдайсыздар ма жоқ әлде халықтың ыыы ә, қалай қарағанда иә енді бұның жаңағы ыыы әнді қалай әдемі айтасыз деген сияқты да ол да бір интуитивны болатын мысалға қай әнді таңдаған кезде әншілер сол сияқты интуитивно беретін мысалға анау сәл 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 талантты деген болмайды талант бар болмаса талант жоқ деп есептеу керек ол сәл сәл деңгейде бар деген сияқты сол сияқты ол да бір интуитивны шешілетін дүние ыыы дей тұрғанмен режиссерлық кеңес бар көркемдік кеңес бар содан кейін бізде жағы авторлардың пьесаларын ә, айында екі рет кейде бір рет ә, бүкіл ұжымды жинап екі үш пьесаны оқимыз жаңағыд драматургтардың егер көркем ә, шығармашылық ұжым ұнатып жатса дн көркемдік кеңеспен ақылдасып сұлтан аға өткен аптада театрдың кезекті маусымы басталды биылғы маусымда қандай қойылымдармен көрермендерді қуантасыз енді бірінші қойылымымыз ә, мынау жақын арада маугли маугли енді ол өте бәріміз жас кезімізден білетін бірақ қазақ сахнасында әлі сахналанбаған бір қойылып көрген жоқ осы күнге дейін білуімше иә дайындап жатырмыз бұйыртса осы жиырма төрттерінде біз ыыы балақайларға көрсетіп қалуымыз мүмкін одан кейін ә, жаңа жылдық қойылымдар болады ыыы ә... сұлтан әңгімеміз әдемі жарасып келе жатыр ә, осы бір жерден ә, кіші кішігірім үзіліс жариялап ыыы ә, кезекті бейнесюжетке берсек одан кейін әңгімемізге оралатын боламыз рахмет эфирде жаңа күн бағдарламасы бүгінгі біздің студиямыздың қонағы ғабит мүсірепов атындағы қазақ мемлекеттік академиялық ә, балалар және Жас өспірімдер театрының директоры сұлтан срайылов ағамыз қош келдіңіз тағы рахмет, рахмет сіздерге таңғы эфирге шақырып жаа иә жаңалықпен бөлісуге өнер адамдар біз әруақытта мұқтажбыз біздің жаңалығымызды көбірек білсе екен ел ә, көбірек қызықса екен деген ә, жәрдемді әр уақытта күтіп жүретін ұжымның бірі бұл театр қазір халық ә, театрға бармайды дейді қызықпайды деген ыыы ә, жиі сөздер, yeah, сөздер, сөздер, сөздер жиі жи -жи айтылады иә yeah. сіз өзіңіз не істеп жатырсыз және де ол рас па театрға халық бармайды деген болды сондай уақыттар болды мақпал кәдімгідей театрлар ыыы ә, елу актер қанмен ойнап жатады залда үш адам, адам отырд үш адам отыратын кездер замандар болды қазір ә, ыыы заман өзгерді сондықтан мен қазір мысалы көрермен жетпейді деп айтудан ұяламын мхм өйткені мысалы біздің кеше сезонның ашылуы болды билет болған жоқ билет болған жоқ керемет әрине ол үшін енді мысалға бұл жағы, біз қозыкөрпеш баянсұлу ғабит мүсірреповтің шығармасы мәңгі өлмейтін сонымен аштық бұның бір несі ә, ә, театрлардың бір ә, біздің қоғамға жасайтын жақсылығы біздің болашаққа ұрпағымызға жасайтын жақсылығы ол ыыы ә, мұхтар әуезовтің абайы барлығы бұлардың барлығы мұқағали мақатаев бұлардың барлығы біздің мектеп программасында бар бағдарламасында сондықтан мектептен өздерінен ұсыны түседі бізге сол қойылымды көруіміз керек еді ыыы мысалы тоғызыншы сыныпта мұқағалидың несі тақырыбы болатын болса олар осындағы жеті сегіз мектеп біріп тоғызыншы оныншы сыып иә өздері алдын ала бізге жаңағы келісім шарт жасап жылына біз осыншама баланы алып келіп мынандай бұл бір жағы біздің ыыы Соның кейін қазір бір сондай жақсы неде қалыптасып жатыр мысалға ы мынандай қойылым қойылыпты көрдің бе деп ы екінші адам жоқ көрмедім десе ыыы ә, сәл ыыы әлі көрмедің бе деген мынау студенттердің ортасында жас мына қызметкерлердің ортасында мен, мен айтпайм, жа, бүзің, басқа, айтамайм, бірақ, да, енді мен айтпаймын барлық жаңағы бизнес қуып жүрген басқа анау шаруадағыларды айта алмаймын бірін бірі қызықтырып қояды дейсіз ғой енді анау көрмегенін сәл да әлі көрмедімд да, әрине ол сіздерді қуантатын жайт әрине бұл баяғыда сондай заман болған мынандай кітап шығыпты оқыдың ба десе ана екіншісі оқымадым десе қалай әлі күнге дейін деп бір екіншісінің жаңаы Бар ә, сондықта, да сондықтан қазіргі бүгінгі таңда ә, көрермендердің ә, келісі жаман емес әрине әлде де біз қойылымдарды ә, деңгейін көтеруіміз керек қойылымдардың өзіміздің қойылымдардың деңгейін көтермей көрермен тіленіп отыру ол тағы дұрыс емес аға өкінішке орай біздің уақытымыз тығыз болғандықтан осы жерден әңгімемізді ыыы бітірсек бірақ әлі де қонаққа сізді шақыратын боламыз уақытыңызды бөлгеніңізге рахмет сізге сіздерге ә, қазір сізге керемет мүмкіншілік туып жатыр осында ә, бүкіл қазақстан көріп отыр қазақстанның жастары талантты жастар дарынды ә, бір екі сөзіңіз болса сол кісілерге мүсіреп ә, ә, театрының көрермендеріне айтатынымыз біз ә, тағы да бір сезонымызды бастадық сіздердің ә, ә, сіздердің ыыы жақсылықтарыңыз үшін сіздердің көңілді сәттеріңіз үшін сіздердің бақытқа бөленетін сәттеріңіз үшін біз күн сайын дүйсенбіден басқа ә, күндері алты жарымда сіздер үшін есігімізді айқара ашып шын ниетімізбен күтеміз бізді де қуантыңыздар біз сіздермен қуанамыз рахмет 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 келгеніңізге ал жаңа күн бағдарламасы әрі қарай жалғасады